Амансыздар ма, кымбатты телекөрермендер, дәл қазір тікелей эфирде өздеріңізбен бірге талқы денсаулық бағдарламасы. Біз бүгінгі хабарымызда дифтерия, сальмонеллез, дизентерия аурулары туралы сөз қозғайтын боламыз. Бүгін бізге студиямызға қонаққа дәрігер-эпидемиолог Бердімамбетова Замира Жолдасбайқызы келіп отыр. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Қымбатты телекөрермендер, егер бүгінгі ауруларға байланысты сауалдарыңыз болып жатса, біздің байланыс телефонымыз 410936, ал қаламыздың коды 8717282. Ал олай болса, біз әңгімемізді бастайық. Ең бірінші сұрағым осы дифтерия ауруына тоқталсақ. Бұл қандай ауру? Ол дифтерия тамақ жұтқыншақ аурулары болып табылады. Ол көбінесе сол локализация дейді, тамақ жұтқыншақта кездеседі. Сонда, яғни ол тыныш жолдарының қабынуы болып табылады. Жоғарғы тыныш жолдарының қабынуы. Яғни сол... Неден келеді ол бізге? Қалай жұғады? Адамнан адамға жұғады. Сөйлескенде адамдар көп шоғырланған жерде, мысалы, бәріміз қоғамдық көліктерде жүреміз. Одан кейін мектептерде балалар сабаққа барады. Одан кейін бала бақшаларда өте олар бір-бірімен тығыз қарым-қатынаста болады. Олар бірге тамақ ішеді, бірге оқиды, бірге ойнайды. Мысалы, бала бақшаларда бір-бірінен өте тез таралатын инфекция болып табылады. Олар сөйлескенде, мысалы, тығыз қарым-қатынаста болады. Адамда ең бірінші ол қайдан пайда болады? Адамнан адамға жұқпай тұрып, мысалы, мен ауырдым. Инфекциясы не? Қоздырғышы не бұл аурудың? Ол коринобактерия дифтерия болып табылады, қоздырғышы. Яғни ол тыныш жолдарында, яғни ол жасырын түрде де болмайды. Жасырын түрде өтеді. Өйткені ол адамға белгілер бермеуі мүмкін. Мысалы, сіз өзіңіздің ауырғаныңызды білмей басқа адамға жұқтыруыңыз мүмкін. Ол басталмай тұрып та белгілер біреуге жұға береді, иә? Жұға береді, яғни жасырын түрде. Ал жалпы белгілер қандай болады, егер білініп жатса? Білініп жатса, ол жұтқыншақ қабынады, ол тамақ ісініп тұрады. Мысалы, тамақ ісінеді, ол қабынады, қабыршықтанып, мұрын мен ерінде сарғыш қоңырқат бар, немесе қабыршықтар пайда болады. Мойын ісінеді, табет төмен дейді, ыстығы көтеріледі. Яғни өзін жайсыз сезініп, әлсіздік, мысалы, жергілікті ыстық көтеріледі ме, жоқ әлде бүкіл дененің ыстығы? Бүкіл дененің ыстығы көтеріледі. Қанша градусқа дейін баруы мүмкін? 39-40 көтеріледі. Осы дифтерия ауру деп айтып жатырмыз ғой, жалпы бұл аурудың қандай түрлері бар, қанша түрі бар? Қанша түрі болғанда ол жедел болуы мүмкін және созылмалы. Жеделде ол 3 айға дейін. 3 айға дейін жедел түрі және созылмалы. 3 айдан асып кетсе онда созылмалы. Сонымен қатар жеңіл түрі, орташа және ауыр түрі болады. Созылмалы деген сонда ол көп уақытқа дейін жүре береміз бе, 6 айға, 1 жылға дейін ауырып жүре береміз бе осы аурумен? Жоқ, созылмалы болғанда, яғни ол дер кезінде емдей, мысалы 3 айдан артық болса, яғни ол диагноз хронический дифтерия, яғни острый дифтерия болып, острый деп диагнозда айырмашылық болады. Мысалы, яғни созылмалы болса, онда басқаша ем тағайындалып, басқаша қараймыз. Біз осы ауруды сіздер медицинаға барған кезде, мен осы дифтериямен ауырып қалғанымды, мысалы, науқастың алдыларыңызға барып отқан. Қалай білесіздер осы аурумен ауырғанын, қалай анықтайсыздер, қандай талдау тапсырады бұл ауруға? Бактериологиялық зертханаға келесіздер. Мысалы, келген кезде сіз белгілеріңізден... Шағым айтамыз ғой біз. Шағым айтасыз белгілеріңізден бактериологиялық зертханаға специально жолдама беріледі. Сіз дәрігер бактериолог немесе лаборантқа барып, тамағыңыздан, мұрныңыздан бактериологиялық... Жағында алынады. Содан кейін нәтижесі... Екі күнде одан асы, бір аптаға дейін нәтижесін, қорытындысын сіз алластыр, лечащий врач деді, емделуші врачқа беріледі. Мысалы, сіз ауырып барсаңыз, емделуші врачқа, терапевтқа қарлас, содан кейін барып, сіз неге белгілеріңізге байланысты шағымдарыңыз болады өзіңіздің. Талдауда не басымырақ болады нәтижесінде осы аурумен ауырып жатқан жағдайда? Қандай бактерия ма, қоздырғыш ма, неге басымырақ көңіл аударасыз? Жоқ, коринобактерия дифтерияның өзі қорқыныш тудырады. Өйткені қазір ол қазір бұл вакцинамен көбінесе емделеді ғой, сондықтан қазір өте жиі көп кездесе бермейді. Егер кездескен күннің өзінде де настороженность дейді ғой, өте
Байқап нетті. Қан тапсырмайды, тамырдан қан алмайды бұл ауырмен ауырғанда. Және рентген жаңа сәулелік нелерге түспейді. Жоқ, ондайдан ештеңе тапсырмайды, тек қана бактериологиялық зертте, зертханада нәтижесінде. Тек жағында алу арқылы ғана арқылай аласыздар нәтижесіне қарап. Ал енді осы аурудың емдеу қалай, соған тоқталсақ. Тегін ба бұл? Тегін, әрине тегін, ол емханаларға поликлиника деді, соған қараласыздар бірінші. Немесе емхана дәріхан, ой, аурухана. Ауруханада жатып емделу керек. Міндетті түрде жатып емделу керек. Жатып емделу керек. Жұқпалы аурулар ауруханасында, иә? Жұқпалы аурулар ауруханасында сіздерге назначение етеді ғой. Толыққанды дәрілер тағайындайды. Сол рекомендация, дәрігердің рекомендациясы, сол курс тағайындалады. Курстық ем қабылдаймыз? Ем қабылдайсыз. Қанша күнге созылуы мүмкін жату? Үйде жатып дәрі ала берсек болмайды ма? Жоқ, өйткені ол шығу қаупі бар. Ауа тамшылар арқылы жоқ. Яғни қаупі үйдегі адамдарға жоқ кету мүмкін? Үйдегі контакт болады. Сөйлескенде, сіз тығыз араласатын ортаға барғанда. Сонда ол жақта біз 10 күн жатып емделе аламыз. 10 күн, 10-15 күн жатып. 15 күнге дейін созылуы мүмкін. 15 күнге дейін созылуы мүмкін. Ал өздігінен ем қабылдаса, үйде отыр? Жоқ, ем қабылдам. Бұл жерде антибиотиктер тағайындалынады. Мысалы, бетцилин солар. Оздырғышына сәйкес, сіз емді қабылдайсыз. Е, нәтижеге қарай талдауды. Егер емделмей жүре берсек, ауруханаға бармасақ, дәрігерге қара алмасақ, асқынуы, неге алып кеп соғады бұл ауырды? Асқынуы ол, мысал, тамақ тіпті өлімге әкеп соғуы мүмкін. Өйткені ол тамақ жұтқыншақ арқылы мойынға түсіп, мойын ісініп, құрып пайда болады ғой жаңағы. Нетіп, ол тыныс жолдарын тарылтады, ол жайсыз жағдайлар жаңа, температура, ол жаңа қабыну процесі жүреді ғой. Жас балаларда кездесе осындай арты қайғылы жағдаймен аяқталу мүмкін шығар, мүмкін үлкен кісілер емделетін шығар асқынған жағдайда? Жоқ, асқынған жағдайда міндетті түрде емделеді. Өйткені дер кезінде дәрігерге қаралу керек. Қарамай жүре берсе, жаңағы жүре берсе. Ал өкпе, басқа мысал, бүйрек, бауыр деген инфекция ішке түспесе, зақымдалмай ма ол органдар? Әрине зақымдалады. Өкпеге бұл... Қандай инфекция? Сол дифтерия, өкпе дифтериясы, басқа органдардың да дифтериясы болуы мүмкін. Яғни қоздырғышы сол... Асқынуы? Сол қоздырғыш ары қарай дамып, яғни асқынуларға әкеп соғады. Жалпы бұл ауруға вакцинация бар ма бізде? Вакцинация жүргізіледі ма? Қалай жүргізіледі? Вакцинация ол жас ерекшеліктеріне байланысты 2-3-4 ай, 18 ай, 16 жаста және әр 10 жыл сайын болады. Бұл көрмесе... Тұлған кезде жүргізді ма сонда? 18 ай дедіңіз ба қанша? 18 бір-жарым жаста. Бір-жарым жаста. Ең бірінші? Ең бірінші екпе сол кезде салды? Жоқ, екпе 2 айында, 3 айында, 4 айында. 4 айға толғанда бала. 2 айға толады, 3 айға толады, 4 айға толады. Одан кейін бір-жарым жаста 4 рет болды. И медициналық қызметкерлер 16 жас өткен олар контакты деп болады ғой. 16 жаста. И ары қарай, әр 10 жыл сайын специальный кодексте тағайындалған сол специальный неге бойынша арнайы кесте болады. Яғни вакцинация кестесіне сәйкес. Иә, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы тағайындаған арнайы кестеге сәйкес. Кестеге сәйкес. Екпені егесіздер адамдарға. Егер не балаларын, шешелер, мамалар, аналарымен олар кеп поликлиникаға обращаться етеді. Карточкасы болады. Яғни аналары балаларын алып келеді ғой. Балаларын, карточкасы бойынша сол бала сол мезгілге толған кезде екпе жасайды. Жақсы. Қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, сұрағын тыңдайық, иә. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз? Сәлеметсіз бе, мен сұрақ қояйын дегенмін. Маған шұқ жиі шығады. Соған мысалы 2-3 айда бір міндетті түрде шығады. Одан кейін баламда да солай сәл бір суық болып қалса шұқ шығады. Сол инфекциядан ба деп өзіміз ойлаймыз. Егер инфекция болса, ол қандай инфекциялар болуы мүмкін? Аха, рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Ал мына бактериялардың, мына инфекциялардың сіз айтып отқан осы ұшыққа қандай да бір байланысы бар ма? Жоқ, ол ұшық тіпті ол суық деген жағдайда болуы мүмкін. Өйткені ол ұшық ол инфекцияға жатпайды.
инфекцияға жатпайды. Герпес деп жатады ғой. Герпес ол, ну, тері-венерологиялық инфекциялар болуы мүмкін. Содан мысалы дифференциальна диагностика дейді ғой. Солардан бөліп алуымыз керек. Біз дифференциальна диагностика, яғни бұл аха мысалы ол дифтерия ауруы, мысалы ОРВИ дейді ғой, жедел респираторный вирусный инфекцияға ұқсас болып келеді. Анандай грипп дейді ғой, тұмау, соған ұқсас болып келеді. Ұшық мысалы көптеген инфекциялардың бөліп алып жеке диагноз қоямыз бұл жерде. Яғни ұшықтың ешқандай қатысы жоқ бұл жерге. А, бұл ауруға жатпайды. Бұл ауруға жатпайды. Жалпы ұшық пен жаңа айта кетейік, енді маман болып отырғаннан кейін ол кісілер қайда барамыз дейді. Қандай дәрігерге қаралса болады? Жаңа тері аурулары ма? Тері-венерологиялық диспансер дейді ғой. Сол дәрігерге қаралады, иә? Соларға. Жақсы, рахмет. Ал енді осы дифтерия ауруының ауырып қалмаусын осы ауруменші. Біз қалай алдын аламыз? Қалай сақтанып жүру керек? Маман ретінде қандай кеңес бересіз? Ауырмау үшін. Дифтерия ауруымен ауырмау үшін көбінесе жаңа вакцинация дейді ғой. Соны уақытымен алдыру керек. Одан кейін не дейді? Салауатты өмір салты дейді. Мысалы, салауатты сақтанып жүру керек. Яғни спортпен шұғылдану керек. Спортпен шұғылдану керек. Уақытымен тамақтану, дұрыс тамақтану, ұйықта, уақытында ұйықтап демалу, мысалы. Яғни организмді демалдырып организм тұру керек. Демалдырып тұру керек. Жақсы, олай болса рахмет. Біз келесі дизентерия ауру туралы сәлден соң жарнамадан кейін жалғастырайық. Қымбатты көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар.
Арнамызға жаңадан қосылған көрермендер болса, біз тағы да қайырлы күн дейміз. Ал енді әңгімен бізді арғай жалғастырайық. Замира ханым, енді дифтерияны толыққанды айтып өттік қой. Көрермендер өзіне керекті мағлұматты алды деп ойлаймын. Енді дизентерия ауруы. Дизентерия жалпы қандай ауру? Дизентерия ол ішек қабынулар болып табылады. Яғни адамның ішегі қабынады. Қайдан келеді бізге ол? Ол... Яғни адамнан адамға жұғады, фекалиннан адамға жұғады. Бұл да адамнан адамға жұғады, е? Басқа тағамнан, жемістен бізге жұқпайды сонда, е? Жұғады, жұғу мүмкін. Тамақтан, судан, су, нәжістермен... Жалпы бұл қандай ауру? Бұл қоздырғышы не? Қоздырғышы дизентерия болып табылады. Дизентерия флекснера, зонна, ньюкаст, жедел созылмалы болуы мүмкін. Жедел болса 3 ай, созылмалы болса 3-тен 6 айға дейін, одан да көп болуы мүмкін. Сонымен қатар жеңіл түрде өтуі мүмкін, орташа түрде өтеді және созылмалы түрде өтеді. Бұл көбіне ересек адамдарда болады ма, жоқ әлде балаларда көп кездесе ма? Бұл, яғни контингент әртүрлі болуы мүмкін. Балаларда да болады, ересек. А, жасталғамайды. Жасталғамайды. Және қай мезгілде болса да шыға береді. Қыс, жаз, көктем. Көбінесе жаз мезгілдер, өйткен жеміс жидек көп. Піскен кезде. Өйткен жеміс жидекті жумай жеген кезде қолды жумай. Дәретханаға барғанда қолды жуу керек, міндетті түрде гигиена, жеке гигиена. Жалпы далаға шығып, немесе кез келген уақытта тамақтанатын кезде қолды жуған дұрыс, қолды жуған дұрыс алдын ала. Иә, тазалық сақтаған дұрыс. Сенше бізге хабарласқан қазір көрермен бар екен, сұрағын тыңдайық. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз? Сәлеметсіз бе? Аха, қайырлы күн. Мен сұрақ қояйын деп едім, ангина жалпы жұқпалы ауру ма? Мысалы, суық ішпей, не деп, мысалы, қымет мен мамам, бірақ үнемі тамағы ісіп кетеді, іріңдеп кетеді жаңағы ағарыпшы, одан кейін ол емделетін ауру ма, өмір уақыты жаңағы жазылмайтын ауру ма. Рахмет. Сосын кейін кесіп тастауға болады деп айтып жатады ангинаны, ол қаншалықты жаңағы денсаулыққа зиян емес, ол операциялық жолмен кесіп алып тастауға бола ма жалпы оны? Рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Енді біз бүгін жұқпалы ауруларға тоқталғаннан кейін бұксілер де сол жұқпалы аурулардың нақты белгілерін, емделу жолдарын біліп алғысы келеді. Ангина жайында қысқаша айтып кеттіңіз енді маман ретінде. Ангина ол тамақтың қабынуы, жұтқыншақ. Бұл кішкене жаңағы дифтерияға жақын ауру екен, иә? Иә, иә. Ол жерде де жұтқыншақ бездер қабынады. Сінеді жаңағыдай. Екі қалқанша безі ісініп, ол яғни жаңаққа ұқсас болып келеді. Екі жақтан қысады. Ол яғни сіздің маңыңызда созылмалы түрде өтіп кеткен. Оны, мысалы, операция жолымен алып тұрса, егер ол асқынған түрі болса, а егер жазылуға тұратын болса, ол емделеді. Егер алып тұрсайтын болса, оның қызметі бұзылып кетіп, организмде қандай да бір кемістіктер пайда болмай ма? Жалпы осы қалқанша безінің атқаратын қызметінде ол алып тастаған жағдайда? Жоқ, алып тастамауға тұрсу керек. Тұрсу керек, рекомендация береді. Аха, себебі инфекцияны бар ішке кетеді. Сол ұстап қалып тұрады ғой инфекцияны негізі. Енді менің білуімше. Жақсы, олай болса. Бізге хабарласқан тағы көрермен бар екен. Сұрағын тыңдайық, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ма? Мен амаланнан сұрағым келіп отырады, мен осыдан 3 жыл бұрын ішегім, нақты диагнозын атын білмей тұрмын, ішегім бұратылып, инфекционда да жатқан едім, сонда бір жеті ауырып кәдімгідей ем қабылдап инфекционда. Енді сол жүкті кезде қайталануы мүмкін ба жалпы? Егер соңына қайталанатын болса, қандай емдік шаралар қолданамын? Соны білсем деп едім. Рахмет. Ал енді біздің ауруға тоқталды ау деймін, әрине, ол, мысалы, келес, сіз өткенде жұқпал сол аурумен аурудыңыз, бірақ та ол егер иммунитет қалыптасы мүмкін, егер сол аурумен ауырса, келесте ауырмау да мүмкін. Бірақ та егер жұқтырбаған кезде... Болады қайтадан, ауырады. Екінші рет қайталана бере ма деп сұрағысы кеп тұр ғой бұл кісі. Қайталана бергенде кейде иммунитет қалыптасады, кейде қалыптаспауды. Ал жүктілік кезінде қайталан, бұл кісі енді жүкті болғаннан кейін қорқып тұрған шығар. Мүмкін жүктілік кезінде бола ма бұл ауру? Жүктілік кезінде де болуы мүмкін, егер ол ауруды жұқтырып алса. Жүктілік кезінде қалай емдейсіздер оны, сонда дәріні қайтып бересіздер? Жоқ, жүктілік кезінде қазір ол жұқпай тұр ғой, яғни ол сақтану керек.
сақтану керек, жеке гигиена дейді ғой. Жеке гигиена. Жеке бас гигиенасы. Жеке бас гигиенасы дейді. Жеміс жидектерді жаз кезінде жуып жеу керек. Сол дұрыс тамақтану, яғни жол бермеу керек жүктілік кезінде, өйткені балаға әсер етіп. Жоқ, болған жағдайда. Болған жағдайда, яғни ол дәрі емделінеді, өйткені бала нетіп. Акушер гинекологта дәрі тағайындайды, сіздер де дәрі тағайындайсыздар. Инфекционныйға бір курс лечение өтеді. Курстық лечение, ем алады. Ем алады. Толық қанды жазылып шыққанша, яғни госпитализация деді ғой, егер ауыр түрі болса, жеңіл түрі болса, амбулаторны кеп емделуге де болады, мысалы. Внутривенный. Иә, тамырдан. Тамырдан нелер. Жақсы, қазір бізге тағы хабарласқан көрермен бар екен, сұрағын тыңдайық. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн, сізді тыңдап тұрмыз. Өкінішке орай үзіліп кетті. Жақсы, енді бұл аурудың жаңағы дизентерия ауруының белгілеріне тоқталып өтсеңіз, белгілері, ең алғашқы белгілері қандай болады? Адам қалай біледі өзінің ауырғанын? Ол ішек жолының ауру болғандықтан дәретке... Яғни үлкен дәретке көп барады? Үлкен дәретке көп барады. Жүрек айнайды, құсады. 5-6 рет одан да жиі болуы мүмкін. Және нәрісте қан болуы мүмкін, сілекке аралас, әртүрлі, мысал, нетеді. Осындай белгілерден білінеді. Ыстық көтерілмейді ғой, басқа тәбет болмайды ғой. Сәл пәл кішкене көтерілі мүмкін. Тәбет нашырлайды. Нашырлайды, төмендеп кетеді тәбетен, жұмысқа адамның зауқы болмай қалады. Зауқы болмай қалады. Рахмет, қазір біз хабарласқан көрермен бар екен, бізге сұрағын тыңдайық. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз. Қайта-қайта үзіліп кетіп жатыр-ау деймін, менің білуімше. Жақсы, іштен кетпейді, ол техникалық ақаулар. Енді дизентерия тұқым қуалай ма? Менің жаңа жүктілік кезінде деп айттық қой, мысалы бір әйел жүкті болып жүріп, осы аурумен ауырса, ол іштегі балаға беріледі ма? Жоқ, әрине берілмейді ол. Тұқым қуаламайды, өйткені бала жеке дамымайды. Ал ол, яғни ол ондай ауруларға жатпайды. Яғни атадан балаға берілмейді. Берілмейді. Ол өздігінен адамнан адамға жұғатын жұқпалы ауру, е? Ауру. Бізге көрілмен түсі алмай жатырау деп тағыда қабарласты, сұрағын тыңдайық. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз? Алла, сәлеметсіздер мен. Қайырлы күн. Мен сұрақ қойайын деп едім, осы жаңа айтып жатырға кез келген қоғамдық көлікте, автобуста жығуы мүмкін деп. Және өлімге апаратын қауіпті ауру екен, сонда күнделікті өмірде одан қалай қорғануға болады, сол жағын айтып кетсеңіздер. Мысалы, басқа елдерде, мысалы, Африка елдерінің Йемен қаласында теледидардан көргенім бойынша, ол біздің Қазақстан бойынша, бізде вакцинация, екпе-егу программасы өте қатты дамыған ол. Сондықтан да ол, мен, мысалы, қоғамдық көліктерге мінгенде, далаға шыққанда, оқушылардың арасында болғанда... Болғанда бұл... Қалай сақтану керек? Сақтану керек, маска киіп жүру керек, мысалы. Мен, мысалы, бір адамның ауырып жүргені білмеймін. Мен оның ауырмаса да қасында маска киіп жүрсем, ыңғайсыз емес пе, бетперде киіп жүрсем, бетперде ма, неде тұмшамайды ол? Мен айтып отқаным, мысалы, өлімге әкеледі, ол біз сондай... Енді сіз ең қауіпті түрін айтып отырсыз ғой енді. Қауіпті түрін біз практикада жиі кездеспейді, мысалы. Жалпы Қазақстанда көп кездесе ма бұл ауру? Жоқ, жалпы кездеспейді. Талдықорғанда ше? Талдықорғанда да... Азақ па? Жоқ, республика бойынша біреу екеу болса... Ол қандай бұны қуандарлы жағдай, жақсы екен ол аз болған. Республика бойынша да көп тіркелмейді. Жақсы, рахмет, түсінікті. Бізге хабарласқан тағы көрерменіміз бар екен, сұрағын тыңдайық. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз? Сәлеметсіздер ме? Жаңа айтып жатырсыздар ғой, бұл аурулар тез жұғады деп. Сонда қоғамдық орындарда қорғанудың қандай жолдары бар? Не істесек бұл ауруды жұқтырмауға болады? Рахмет. Ал қоғамдық деп біз айттық, енді содан қорғанудың жолын айта кетейік. Қоғамдық орында міндетті түрде беріледі деген сөз емес. Бұлай мен жалпылама айтқанда, қоғамдық орын адамдар жиі шоғырланған жердегі айтқым келді, мысалы.
көрермендерге түсінікті болсын, айта кетейік, қымбатты көрермендер, бұл ауру біздің Қазақстанда көп кездеспейді деп маманымыз айтып жатыр. Қазақстан бойынша 3-4% ғана кездесуі мүмкін, сондықтан қатты қорқудың қажеті жоқ. Қоғамдық көліктерде сақтанбай-ақ жүре берсеңіздер болады. Бұл қатты қорқынышты ауру емес. Көп жұғатын ауру емес. Көп жұққанда да енді көп тараған ауру емес. Біздің мемлекетте. Біздің мемлекетте өте. Иә, ол өзге мемлекеттерде бар. Бізде қазір екпелер егіледі, алды алынған, иә? Жалпы қалай анықтаймыз? Лабораториялық зерттеулер. Бұнда да талдау жасаймыз. Аға, талдау жасаймыз. Қандай талдау? Талдау бұқында нәжісті лабораториялық зертханаға жібереміз. Бір аптадан 5-7 күнде анықтап, яғни антибиотиктер сезімталдығы дейді, сол антибиотиктер, қандай антибиотиктер сезімтал, сол антибиотиктерге сәйкес ем қабылдайды ауруды. Қанша күн емделеді ол? Сол 7 күннен басталады, 7-10-15 күндер. Зоқты бар екен, аха. Жақсы, бізге тағы да хабарласты, көрермен сұрағын тыңдайық. Аха, қайырлы күн. Алло, сәлеметсіздер ме? Ал, сәлеметсіздер ме? Сіздерге сұрақ қояйыншы деп едім. Енді эпидемиолог маман отыр ғой қазір. Негізінде осы эпидемиологтар қандай ауруларды емдейді? Бірінші сұрағым. Екінші сұрағым, мысалы, ангина болып ауырады ғой. Мысалы, баламыз ауырған кезде біз қазақшаға бетіп басу дейді ғой. Абай емшілерге барып тамағын бастыртып, ана ірімді жағызып жібереміз ғой. Сол дұрыс па, дұрыс емес па? Сол туралы айтып берсінші. Жақсы, рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Көп-көп рахмет, біздікі эпидемиологқа тоқталайық. Жалпы эпидемиолог деген дәрігер, бұл қандай аурулар демейді? Эпидемиолог деген ауру дәрігер. Дәрігер ол емдеуге қатысы жоқ біз. Бұл инфекцияларды. Бұл инфекциялар біз просто эпидемиологиялық эпид осложнение дейді. Ошақтар, ошақтарын анықтаймыз. Емдеумен терапевттер, педиатрлар айналысады. Біз емдеу. Енді жалпы эпидемиолог маман ол не істейді, соның бізге эпидемиолог білгісі келіп тұр. Эпид анамнез жинайды, мысалы. Эпид анамнез. Ол ауру тамақтан ба, судан ба, қандай нелерден факторлар болуы мүмкін. Соны анықтайсың. Аха, факторлар. Яғни эпид осложнение. Жоқ, эпидтің ошақтарын анықтайсыздар ғой. Ошақтарын, қай жерден шықты, шығу тегі қай жақта бұның? Бұл аурудың қай жақтан келе жатыр? Эпид ситуация осложнение болмау керек қой. Иә, ары қарай қауіпті нелерге не қылып түсінікті. Асқынып кетпеу керек дейсіз ғой. Асқынып, екінші сұрағы біздің көрерменнің. Баспаны енді біз қазақ болғасын, бұрынғы емшілерге де сенеміз, кейде содан жазылып кетіп жатқан адамдар бар. Баспаны бастырсақ дейді. Ары қарай инфекция кетіп қалмай ма, ол қаншалықты адамға зиян немесе пайдалы дейді. Сіз маман ретінде не дейсіз? Жоқ, баспаны бастыру дұрыс емес. Дұрыс емес. Неге? Өйткені ол халықтық ем ол дұрыс емес болып табылады. Халықтық ем. Менің бір танысым баспаны бастыру арқылы жазылып кеткен солай. 3-4 жыл болды. Баспаны бастырғанда біздерде тыйым салынады. Өйткені ол мысалы оның қолда адамның қолында қанша түрлі инфекция бар, ол стерильный қолмен етпейді, ол перчатка кигеннің өзінде де мысалы ол басқа ауруларды жұқтырып алуы мүмкін. Қолдың өзінде қол терілерінде де басқа микроорганизмдер болуы мүмкін. Өйткені ол одан ары қарай асқынып басқа аурулар тудыруы мүмкін. Яғни бір аурудың асқынуы екінші аурудың пайда болуына алып келеді. Түсінікті, біз енді үшінші ауруымыз ол сальмонеллез. Бұл да жаңа жұқпалы ауру деп айтып жатырмыз ғой. Бұған тоқталмас бұрын шағын жарнамаға кезек берейік. Қымбат көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар.
Қымбатты көрермендер, біз әңгімемізді әрі қарай жалғастырамыз. Замира ханым, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қоңырауды қабылдап алайық. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз? Саламатсыз ба? Аха. Біз ана диария деген немен диария деген диагнозбен жатқанбыз ғой больницаға. Диария. Диария, аха. Сол бойынша жатып едік, сары ауру, басқа да жұқпалы аурулардың қасында жатқызып қойды. Сол жағын кішкене антисанитария жаңағы сол жоғып кетеді ме екен, сол жағын білейін деп едім. Рахмет, түсінікті. Диария. Диария қорқып отқан, енді жаңағыдай осындай аурулардың қасына жатқызса, бізге жұқпай ма, асылып кетпей ма деп жатыр. Жоқ. Бұл жерде де қорықпау керек, өйткені ол диария жоқ ма жалпы? Ол қандай ауру диария деген? Мен білмеймін. Диария болғанда ол, яғни кішкентай балаларда, кішкентай балаларда диария. Бұл да іштің өтуі ма? Іштің өтуі, бірақ неопределенный этиология дейді ғой, қоздырғыш анықталмаған. Қоздырғыш анықталмаған. Олар өйткені ішек жолдар, бауыр бәрі бірге орналасқандықтан ішек бауыр аурулар, гепатология деген не жоқ қой, отделениелер, бөлімшелер. Өйткені гепатит ол тоже ішек пен бірге орналасқандықтан, бауыр ішек аурулары, яғни ішкі органдар болып табылады ғой, солар бәрі бірге жатады палатада. Одан қорқудың керегі жоқ, өйткені емханаларда дез режим дейді ғой, дезинфекциялық режим сақталынады, олар бөлек палатада нетеді. Бөлек палатада көбінесе жекешелендіріп, бөлек-бөлек, енді тесный контакт дейді ғой, жақын контакт болмау керек. Әркім өз палатасын, әрбір аурумен бір біріне деген жақын қарым қатынас болмау керек. Өзінің палаталарында шықпай ем алу керек. Емхананың ережелері бар, мысалы тамақтанғаннан кейін бәрі өз палаталарына барып, мысалы сол. Ал енді сальмонеллез ауруына тоқталайық. Ол қандай ауру? Ол жұқпалы ішек ауруы, қоздырғышы сальмонеллез болып тұр. Таяқшалары сальмонелла, тифиморием дейді, энтеритидис, тифи дейді, әртүрлі, яғни іш сүзегіде сальмонеллездің таяқшаларынан болуы мүмкін. Яғни асқазан ішек жолдары дейді ғой, энтерит. Сол бұл тата жедел және созылмалы түрлері бар. Орташа бастапқыда, яғни жеңіл желпі, орташа және ауыр түрлері болуы мүмкін. Яғни іш сүзегі болған кезде ол, яғни асқынған түрі сол. Бұл көбінесе қанша жастағы балаларда кездеседі осы ауру? Жоқ әлде ересектерде кездесе ма көбінесе? Бұл жерде де контингент талғамайды, яғни әртүрлі жастағы. Жалпы бар ма бізде осы Талдықорғанда осындай аурумен ауыратын адамдар? Бар, бар. Көп па? Көп. Тіркеліп жатады, оның бәрі емханалардың тіркелген несі бойынша емделеді ғой. Жыл бойынша есеп болады, сол есепке сәйкес қанша ауру нетті. Тіркелді. Тіркелді. Облыс бойынша бәлен адам. Жақсы, түсінікті. Бұл жұқпалы ма бұл да? Бұл да жұқа ма адамнан адамға? Жұқпалы, жұқпалы. Ең бірінші, бұл ауруды енді біз естуіміз бойынша, бұл көбінесе шеке етте, ет жегеннен сонда неден жұқады ғой адамға, е? Негізі? Жоқ. Егер, мысал, сақтау ережелерін, дейді ғой, мысал, сақтау ережелерін сақтамаған кезде, мысал, тамақтың гигиенасы бойынша тамақты, мысалы, дұрыс сақтау керек, яғни тоңазытқышта, мысалы, мынандай. Көп уақыт сақтамау керек, әрқайсының мерзіміне қарай тұтыну керек, иә? Одан кейін уақыт өтпеу керек. Аха, міндетті түрде тоңазытқышта сақтау керек. Мысалы, ашық күйде, мысалы, комнатная температурада 2-3 күн қалып қойса, онда әртүрлі микроорганизмде дамып кетеді. Любой тамақты сақтау мерзімі, қай жерде сақтау керек, бәрін соны срок соблюдать етеді. Ең бірінші белгілері қандай сонда бұл аурудың? Адамда іш өте ма? Іш өтеді, 5-6 рет қан аралас болуы мүмкін. Одан кейін жаңағы бұрып ауырып ішін. Жүре алмай, тік денесін ұстай алмай қалуы да мүмкін. Асқынуы неге алып барады? Өлімге алып бара ма? Шоққа түсіп ала ма адам? Жоқ, асқынулары тифиморием, яғни тиф, брюшной тиф дейді ғой, іш сүзегі. Ол да өлімге жиі әкелмейді, бірақ та өлімге де әкеп соғуы мүмкін. Бірақ ол тіркелмеген. Көбінесе жеңіл түрде немесе орташа түрде өтеді біздің елімізде. Аха, бұның емі тегін ба? Тегін емханаларға. Көбінесе инфекциялық аурулар болғандықтан бұлар
палаталарда жаңа инфекциялық ауруханаларда жатып емделеді. Қадымғы курс емдік курс тағайындалып, толыққанды сол емделіп шығу керек. Мысалы, палат нет. Я толық жатып, толық емді қабылдау керек дәрігер таңдаған, иә. Алдын алуға тоқталыңызшы осы аурудың. Сонымен өзің алдын қалай аламыз? Жаңағы айтып өткен шараларды бәрін қолдануымыз керек. Ана карантин дейді ауру адамды. Мысалы, бір адамды жатып. Қанша уақытқа карантин? Карантин 21 күн. 21 күн. 21 күнге дейін карантин белгілейді. Қолды, жемістерді жуу, жеке бастың гигиенасы, яғни жаңа тамақты сақтау ережелерін. Мысалы, дайын тағамның өзін бір күн тәулікті, мысалы, бір 24 тәуліктен асқаннан кейін ертең күн. Иә, ол уақыты бітсе, оны тұтынбау керек. Тұтынбау керек. Сосын, мысалы, зиянды әдеттерден аулақ болу керек. Зиянды. Бұл ауру. Жоқ, қатысы. Жоқ. Бұл жерде де жаңағы иммунитетті көтеру керек. Иммунитет спортпен шұғылдану. Яғни жеке уақытымен дәрумені көп тамақтарды жеу керек. Замира Жолдасбайқызы, сізге көп-көп рахмет, уақытыңызды бөліп, біздің тікелей эфирімізге келіп, көрермендерімізге сұрақтарына жауап беріп, біздің сұрақтарымызға жауап беріп, осы аурулар туралы ақпараттандырғаныңыз үшін. Қымбатты телекөрермендер, біздің осымен бүгінгі берілген уақытымыз аяқталды. Басты байлығымызды бағалай білейік, келесі кездескенше сау болыңыздар.